Таңға ауада ерекше бір тыныс бар. Сол тынысыпен ерлік басын дұрыстар. Ерте тұрсан, берекенің бастауы босағана байланулы ырыс бар. Бүгінгі күннің ырыс несібесін жинауға кіріскен барша көрерменге сәттігін тілейміз. Утро доброе настало. Вся страна с постели встала, и к тебе оно стучится. Пусть сегодня все случится, и удача, и везение, и шальное настроение. Ну а мы начинаем программу «Арайлы таң». Дорогие телезрители, улыбайтесь чаще, ведь жизнь так прекрасна, и она вас любит. Я, құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы таң. Ұйқыдан тұра сала көңіл-күйлеріңізді түсірмей, көтеріңкі көңіл-күймен, бүгінгі күнге деген махаббатпен оянуға шақырамыз. Сіздермен бірге «Арайлы таң» ақпаратты саз бағдарламасы одан әрі қарай жалғасады. Да, Есбо, я тоже думаю, что надо все-таки свое настроение всегда настраивать и относиться ко всему немножечко с легкостью, знаешь, и беречь все-таки себя, свои нервы и сильно ни за что не переживать. Я, әрине, Асия, мен сенімен толықтай келісемін. Таң ата салысымен, мысалы, жағымды бір тақырыпты қозғау керек секілді. Мен, мысалы, бүгін еңбек демалысы туралы сөз айтқым келіп тұр. Еңбек демалысында қалай өткіздің? Осы алдыңғы, қайда барғың келеді? Честно сказать, вообще я люблю отпуски, но почему-то у меня не получается съездить за границу. И так хочется посетить много разных стран. И знаешь, куда бы я бы, наверное, хотела все-таки попасть, это в Китай. Не знаю почему, я очень много читала, смотрела роликов в их архитектуре, истории. И почему-то мне хочется именно в Китай. Не в Дубае, не в Турции. Керемет, таңдаған секілдісің мен ойымша. Қытай мемлекеті өте бір қонақжай мемлекеттің бірі секілді олып көрінеді мағанда. Естуімше, ол жақта бір ескі бір қонақ үй бар екен. Халықтарды, туристерді келген қабылдайтын. Да, и, кстати, знаешь, я вот как раз читала про это. Одна пара из США привлекает туда туристов в Китай на такие суперкомфортабельные условия. Вот мне прям это стало интересно, и я хочу там побывать. И, кстати, эта гостиница, о которой мы говорим, открылась неподалеку от популярных туристических городов, таких как Пекин, Гонконг, Шэньчжэнь и Шанхай. Керемет. Тіпті мен де барғым келіп кетті, Асия. Ну, не говори, да. Это хороший, позитивный отпуск был бы и очень познавательно интересный, что просто пара. Это как мы с тобой поехали в другую страну и открыли бы какую-то гостиницу и привлекать студентов. Ой, студентов говорю, просто туристов. Вот. Мен ойымша, оған мүмкіндікте бар секілді бізге. Да, Есбол, вот знаешь, у нас есть возможность все-таки туда отправиться, посмотрев нашу рубрику «Мир путешествий». Давайте вместе, дорогие телезрители, отправимся в мир путешествий и посмотрим следующий сюжет. Горные вершины, широкие поля и старинный отель, который расположен в традиционном китайском подворье. Пара из США решила привлекать туристов в Китай не суперкомфортабельными условиями размещения, а историей. Эта гостиница открылась вдали от популярных туристических городов, таких как Пекин, Гонконг, Шэньчжэнь и Шанхай. Находится она в городском уезде Дали, провинции Юньнань. В подобных двухэтажных домах с внутренними дворами, аллеями и переходами традиционного жили представители местной народности Бай. Байрон и Дженни Линдон взяли постройку в аренду на 20 лет и вложили в создание отеля около полумиллиона долларов. В отеле есть библиотека, бар, фонтаны и старинные статуи. Всем посетителям проводят экскурсию и рассказывают об истории этого здания и его прошлых владельцах. При этом в номерах намеренно не устанавливали телевизоры, чтобы не отвлекать постояльцев от погружения в прошлое. Местные жители из народности Бай были искусными торговцами. Они сделали традиционные китайские дворы двухэтажными, а также стали красить одну из стен в чистый белый цвет, чтобы внутри благодаря этому было светлее. Владельцы отеля говорят, что нынешнее централизованное управление и нечестные деловые практики в Китае приводят к тому, что бизнесмены гонятся за сиюминутной выгодой и на всеобщей волне завлекают туристов роскошью и комфортом. Они надеются, что их исторический отель вернет интерес самих китайцев к их же культуре.
Ну, а мы продолжаем нашу передачу, дорогие телезрители. Это Арай Латан. Мы переходим к следующей рубрике. И перед тем, как перейти в избу, я бы хотела у тебя поинтересоваться. Вообще, какой ты стиль одежды предпочитаешь? Ну, я знаю, ты всегда приходишь в классике. Это заметно. Мен ойымша білесің бе, Асия, ол адамның өзінің жан дүниесіне байланысты киімді таңдау керек секілді. Мысалы, өз басым классикалық киім кигендерді ұнатамын. Енді қазір енді спорттық, не болмаса классикалық, тағы да басқа киім үлгілерінің түрлері көп. Өзің қандайды таңдар едің, мысалы? Да, ты прав, на вкус и цвет товарища нет. Сейчас в наше время люди хоть как могут одеваться. Но я тоже, знаешь, больше придерживаюсь классического такого, ну, классический стиль, предпочитаю все такое консервативное. Такое. Ну и бывает, когда люблю одеться ярко, стильно и чтобы прям... Я трюлетистый это. Да, вот это мне тоже нравится. Я вот думаю, наша следующая рубрика будет, кстати, этому и посвящена. Рине Кацвар, уйткен осы жайында әңгіме қозғап отыр. Fashion Day атты біздің тұрақты айдарымызға да кезек келген екен. Ендеше құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Таңдар киімдеріңіз сапалы да жағымды болсын. Киім адамды қоршаған ортаның қолайсыз әсерінен қорғайды, терінің бетін механикалық зақымданудан сақтайды. Киім арқылы адам денесінің айналасында қоршаған орта климатын біршама айырмашылық бар. Жасанды киім астындағы микроклимат тіпті бөлек. Оның ішінде қыз балаларға арналған киімдерді таңдаған кезде жазда табиғи мақта матадан тігілген, ал қыс мезгілінде жылуды ұзақ сақтау үшін тоқылған бұйымдарды таңдаған дұрыс дейді сала мамандары. Қыз балдарға арналған киімдер көбінесе пачка юбка мен сеткадан жасалған юбкалар әдемі болып көрінеді. Үстіне тоқылған киімдер, водолазкалар яркий етіп алсаңыз өте әдемі. Киімдер киім асты микроклиматын қалыптастыра отырып, организмнің жылу жоғалтпауын біршама төмендетіп, дене температурасының тұрақталуын сақтауына жағдай жасайды. Терінің термөттеу қызметін жеңілдетіп, тері арқылы газ алмасу процесін қамтамасыз етеді. Сондықтан терідегі аллергиялық бөртпелер пайда болмас үшін жуылған киімді аязға қатырып, үтікпен басып киген дұрыс. Құрметті көрермен, Арайлытан ақпаратты сазды бағдарламасы одан әрі қарай жалғасады. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер бар болса, баршаңызға сәтті күн тілейміз. Да, сегодня, кстати, избол для каждого знака зодиака день будет успешным, солнечным, несмотря на мороз за окном. Керемет. Маған қызығы, дәл бүгін мен жылды жорамалымда қандай күн болатыны? Ну, день наполнит душу каждого. Это теплом, конечно, отличным настроением, достижением всех поставленных целей, яркой улыбкой и, конечно же, добротой. Ал дәл осы Асия айтқан күндегі болатын оқиғалар туралы нақтырақ көз жеткізу үшін алдағы біздің жылды жорамал айдарына кезек беру керек. Замечательная идея, Избол. Давайте вместе посмотрим рубрику «Астрологический прогноз». Тоқты, сіз кезгелген дауылға төтеп бере аласыз. Бірақ сізге керек емес екенін түсінсеңіз, қолыңызды сілтеп кете бересіз. Торпақ, өмірде қиындық пен қуаныш алмасып келеді. Тек бақыттың құшағында жүру мүмкін емес. Алайда қиындықты күле отырып қабылдауға қауқарыңыз жеткілікті. Егіздер, аталған белгі иелерінің жолы болады. Басшылық берген тапсырманы мінсіз орындап, әріптестеріңізге көмектесесіз. Шаян, сезімталдығыңыз төмендейді. Достарыңыз бен жанжалдасуыңыз да ғажап емес. Айналаңыздағылар тақырға отырғызып кетуі мүмкін болғандықтан, ақша мәселесіне өте абай болыңыз. Арыстан, беделді адамдардың назарына ілігесіз. Айналаңыздағылардың көзайымына айналасыз. Мақсатыңызға жетуге достарыңыз көмектеседі. Бикеш, болашағыңыз үшін маңызы зор, маңызды шешім қабылдауыңызға тура келеді. Сізге жауапкершілікті талап ететін жалақысы көп жұмыс ұсынады. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Таразы, жақын достарыңыз дұшпаныңызға айналса, кеше ғана сізді ұнатпай жүрген жандар жақыныңызға айналады. Сары шаян, алдыңызға қойған мақсатыңыздың не екенін білмей адасасыз. Әріптестеріңізден көңіліңіз қалып, олардың сынын жүрегіңізге жақын қабылдайсыз. Мерген,
өзгелердің ұсынысын қабылдау арқылы өміріңізді түбегейлі өзгертуіңіз мүмкін. Сондықтан сақ болыңыз. Тау ешкі, күтпеген жағдайға дайын болыңыз. Келісіп пішкен тон келте болмас дегендей, өзіңіз сенім артқан адамдарыңыздың ақылына құлақ асыңыз. Ешкімге уәде бермеңіз. Қандай жағдай болса да, сабыр сақтаңыз. Суық ұйғыш. Сізге жан-жақтан ұсыныстар түседі. Олардан теріс айналасыз ба, әлде махаббатқа ырық бересіз бе, өз қалауыңыз. Балықтар, сіз өте кереметсіз, және өзіңізді керемет сезінесіз. Басқалары үндемей, қызығып, бақытыңызды білдіргісі келмейді. Доброе утро, наши любимые телезрители! Доброе утро, кто сидит уже за чашечкой чая или кофе. И кто только переключился на наш канал, с вами Арайла Тан. Следующая рубрика, это моя самая любимая рубрика. Я, Есенин, ен сүйікті айдарына да келіп жеттік, Асия. Енді асыға-асыға, жалпы пайдалы кенесті осы қазіргі заманғы терминдер көп қой, лайфхак деп ауыстырылуы бір барша елге бір атақты болған секілді. Да, көпшілігі лайфхак. Сейчас это молодежный такой сленг, слово, наверное, yeah. Лайфхак. Хотя это, иными словами, это просто полезные советы, дорогие телезрители. Я думаю, вы также любите нашу эту рубрику, как и я. Ведь она у нас выходит каждый день. И каждый день мы стараемся для вас внести что-то такое новое и интересное. Надеюсь, вы это все записываете или же смотрите с большим удовольствием. Азалия әлем халықтарының ең сүйікті бөлме гүліне айналған. Араб тілінде азалия ақылдылар деген мағынаны білдіреді. Жапондар болса, оны ерекше құштарлықты оятатын гүл деп түсіндіреді. Ал шығыс халқы болса, азалияны әйел сұлулығының нышаны деп бағалайды. Үндістан халқы басқа да шығыс елдері үй ішіндегі жанжалдардың болмауына қабілетті бөлме өсімдігі ретінде бағалайды. Азалия аршагүл тұқымдас өсімдік. Ол солтүстік жарты шардың орманды тауларында салқын жерлерде өседі. Ботаника ғылымдарының мамандары азалияларды тау раушандарының бір түрі деп санайды және олар үйде де жылыжайда да өсіруге бейімделген. Табиғи жағдайда азалия өсімдігі мәңгі жасыл және жапырақты бұта немесе кішігірім тау күйінде кездеседі. Азалия гүл өсіруші мамандарының өте сүйікті бөлме өсімдігіне айналған. Оның гүлдері тек әдемілігімен ғана емес, қыс уақытында гүлдеуі де керемет. Себебі ол уақытта басқа бөлме өсімдіктер демалып гүлдемейді. Ал адам жаны қыс мезгілі болсын, ашық бояулар мен қанық түстерді қалайды. Сол себепті гүл түрі азайған суық шақта азалияны мерекелік гүл шоғы ретінде сыйға тартады. Яғни қазіргі мезгілде аталмыш бөлме өсімдігін сыйға тартсаңыз, керемет тосын сый жасайсыз. Құрметті көрермен, тағы да баршаңызға қайырлы таң дейміз. Бүгін бізде студиямыздың құрметті мейманы да келіп жайғасты. Қонақпен сұхбат айдарын олай болса бастайық. Таныс болыңыздар. Осы жылдың соңында, алдың жылдың соңында үздік жас көшбасшы атанып үлгерген Жас Отан жастар қанаты Батыс Қазақстан облысы филиалының төрағасының орынбасары Ерлік Шамғалиев мырза бүгін бізде студияда қонақта. Қош келдіңіз. Доброе утро, Ерлик. Уважаемые телезрители, это наша рубрика «Гость в студии». Сегодня у нас гость Ерлик Шамғалиев. Как у вас настроение? Көңілге өте керемет. Қыстың алғашқы айында, жылдың алғашқы мезгілінде сіздерге келіп қонақты отырғанымызға өте қуаныштымыз. Рахмет, спасибо, что пришли, не замерзли. Жоқ, таңбадық. То, что эта погода нас подводит, прохладно становится. Үйрендік уже. Расскажите, пожалуйста, Ерлик, какие у вас вообще на сегодняшний день планы? Давайте начнем с сегодняшнего дня. Бүгінгі таңмен. Қазір таңмен де осы Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанаты Батыс Қазақстан филиалының төрағасының орынбасары қызметін атқарып жатырмыз. Жас Отан жастар қанатында жалпы осы ең басты біздің негізгі жұмысымыз осы облыстағы жастардың белсенділігін сонымен қатар жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру болып табылады. Жалпы жастар дегеніміз ол 16 мен 29 жас аралығындағы Қазақстан Республикасының азаматтары мен азаматшалары. Солардың мысалы жұмыс басында бос жұмыс жасамайтын жастар бар, жұмыс жасайтын жастар бар. Солардың белсенділіктерін арттырып, қоғамға бір өздерінің ойып тұрып орын алатындай өзінің үлестерін қосу үшін, ойып тұрып орын алатындай өздерінің бір маман болып, кірпіш болып қалану үшін қазіргі таңда әртүрлі бағыттағы, мәдени бағыттағы, спорттық бағыттағы, қайырымдылық бағыттағы әртүрлі шаралардың қазіргі таңда жоспарларын құрып,
өзіміздің жұмысымызға кірісіп кеттік. А ты знаешь, сейчас был, что я когда была студентка, я тоже была активисткой Жасутана. Yeah. И о, я керемет. Участвовала тоже на первом съезде. Это было круто. Столько студентов, столько активных людей, такой активной молодежи, которые вот, такой вот на активной гражданской позиции, патриоты страны. Вот это, ну, я думаю, это молодежное крыло Жасутан. Мүмкіндіктер бар, мүмкіндіктер бар. Ең басы бос уақытыңды тиімді ұйымдастыра білсең, әрбір салада қызмет етсең де, өзіңнің бос уақытыңды тиімді пайдалана болады. Айта кететін нәрсе, осы жаңғы сізді айтып отырсыз ғой, студент болып жүрген кезде белсенді болдық деп. Осы жақын арада ғана біздің жергілікті газеттерден хабарласқан, жайығының газетінен студенттер болса, жаңа журналистика саласында оқып жатырған, осы жаңа қазақ әдебиеті саласында өзінің ойын мақаласын жаза алатын студенттер болса деп. Мүмкіндік кішкене болса да өзіне ата-анасына қаржы табатындай. Сол кезде біздер өзіміз сол келіп жүрген студенттерден байқап, көріп, сол сұрап, осындай белсенділігі бар жаза алатын өзінің ойын көрген қалпында соны әсерлеп әдемілеп жаза алатын студенттерді тізім бердік. Қазіргі таңда біздің еріктілеріміз тек қана бізге келіп сабақ оқып, ерікті болып қана қоймай, қосымша өздерінің жұмыс табуына өзінде өз үлестерін тигізіп жатыр да. Керемет. Иә, ерлік байқағандай менің қазіргі әріптесім сенің бұрынғы әріптесің болған. Иә. Енді ерлік өзіңді біздің арнаның, біздің бағдарламаның көрермендері көпшілігі білетін шығар, біздің дәстүрлі қонағымызға айналдым деуге болады. Үнемі көңілді жүресің бе байқағаным? Жалпы үнемі көңілді жүру мүмкін бе? Әрине, жалпы өмір болғаннан кейін әртүрлі қиын сәттері болуы мүмкін, өмір болғаннан кейін бір ауыртпалықтар болуы мүмкін. Ол жұмыста да болуы мүмкін. Ол қарапайым үйдің жағдайында да, жеке өміріңде де болуы мүмкін да. Оның барлығын сыртына сен шығара беретін болсаң, сенің айналаңдағы адамдар сенен қашып кетуі де мүмкін да. Сондықтан да өзіңнің жеке, мысалға, үйіңдегі мәселеңді жұмысыңа келгенде сен оны араластырмауға тырысасың да. Ал жұмыстағы мәселеңді үйіңе келгенде, отбасыңа келгенде сол жерде қаншама қиындық мәселе, жұмыста мәселелер болсын, сол жерді ұмытып үйге жадырып келуге тура келеді да. Қазіргі енді мүмкін, барлық жағдай болуы мүмкін, бірақ өмірді қалай сүрсең, дәл солай айна секілді ғой, көрсете білуің керексің да. Сондықтан да әрдайым көңілді жүрсең, жас болып көрінесің деген секілді. О, керемет. Енді да, извиняюсь, Избол, вот мы видим у вас здесь такой вот красивый диплом. И такая вот красивая статуэтка, дорогие телезрители, обратите внимание. Ой, она такая еще тяжелая. Салмағы бар. Марапат екен. Да, и можете немного рассказать, как вы это получили, каким способом? Үздік жас көшбасшы атану үлгерді. Үздік жас. Жалпы енді Әсия, да? Әсия айта кетейін. Жалпы елдос білетін болар, облысымызда 130 мыңнан астам жастар бар. Сонымен қатар 90-ға жақын жастар ұйымдары бар. Солардың ішінде бұл өзінің жас үздік көшбасшы дегеніміз соңында бір лидер ғой, яғни айтқан кезде соңынан бір командасы бар, ерте алатындай жастарда сондай марапатқа ие болатын жастарға ғана беріледі. Айта кететін нәрсе 2016 жылы біздің Жас Отанның қазіргі таңда облыстағы төрағасы Нұрғали Қаршығалы Жолдас Қалиев алған болатын. 2017 жылы Елдос, өзіңіз білесіз, өзіңіздің университетіңізде де белсенділік танытқан Мөлдір Сапар алған болатын 2017 жылы. Ол да Жас Отандық, биыл 3-ші жыл қатарынан бізге қайтып келіп бұйырып жатыр, осындай үлкен мәртебе. Бұл әрине тек қана менің ғана жеңісім, менің ғана жұмысымның жемісі емес, бұл облысымыздағы Жас Отан жастар қанатының осы жыл бойғы жасап келген үлкен команданың жұмысы. Біздерге бұйырып жатыр. Бұл әрине Жас Отан жастар қанатының бір жыл бойы жасаған үздіксіз. Біздер басқа ұйымдар бар болар, тек мезгілінде ғана жұмыс жасайды. Ал біздер жылдың төрт мезгілінде де ол жаңағы қайырымдылық шаралары болсын, бір мезгілінде олар жаңағы жастармен жұмыс жасап жатырды, бір кезінде біздер ардагерлермен жұмыс жасап жатырмыз, біздер жаңағы спортшылармен де жұмыс жасаймыз, біздер жаңағы әлеуметтік жағдай төмен жастармен де жұмыс жасап жатырмыз да. Жан жақты болғандықтан да осындай марапат бізге лайықты болғандықтан батыс қазақстан облысының жастар премиясының үздік жас көшбасшы лауазымы, аталымы бізге бұйырды. Бұл әрине үлкен филиалдың жұмысының нәтижесі. Хочу вас поздравить, ну. Рахмет. Шын жүректен біз құттықтаймыз тағы да. Жалпы үздік атанамын деген ойыңызда болды ма? Үздік атанамын деген ойда болған жоқ. Неге десеңіз, бізбен қатар үлкен-үлкен университеттегі жаңа тәрбие бөлімінің, сонымен қатар жастар ұйымдарының басшылары қатысып жатырды. Енді
Мен сол күні қызық болсын, 14-ші желтоқсан күні болды. Мен 12-ші желтоқсан күні Қарачебек ауылға кетіп қалдым. Мен ауылға барғаннан кейін жаңбыр жауып, жер көктайғақ болды. 13-ші күні уже жер көктайғақ ауылға келдім. Сол күні жол жабығы. Кешкісін маған звондайды. Сіз үздік үштіктің қатарына ие болдыңыз деп. Ұйымдастырушылар звондады. Ерте қалаға келуіңіз керексіз дейді. Мен айтты, ауылдамын десем жоқ, міндеттерде қалаға келуіңіз керексіз. Облыс басшылықтары жылдың қорытындысы болғаннан барлығы қатысады дегеннен кейін. Сол күні жаңағыдай түске көк мұз болды. Енді бір жаңағы жақсыға жолы болар жігіттің жеңгесі шығар алдынан дейді ғой. Сол күні ұйқыдан тұрып, таңертең тұрсам, жер бетіне жаңағы қар жауған екен де. Мұздың бетін қар басқаннан кейін енді жүруге мүмкіндік бар. Сол күні 14-ті күні келіп, содан кейін сол қалаға келіп, реттеліп барғанда, барғаннан кейін барып білдім. Жаңа үздіктерді алдыңғы қатарға отырғыза бастайды номинация керіледі. Белгілі болғаннан кейін. Сол кезде уже үздік атанғанымды білдім. Оған дейін енді жеңемін деген үміт болды, бірақ ондай сенім болған жоқ та. Керемет. Ясно. Осындай бір күтпеген жаңалық болды. Құттықтаймыз тағы да, қуаныштымыз бізде. Вот настал уже 19-й год, наверное, у вас есть какие-то планы на этот год? Что вы планируете? 2018 жылды сәтті аяқтадыңыз деп болатын шығар. Я знаю, что молодежного крыла вообще работы много, разных направлений, как вы уже говорили, и социальные, и волонтерство, и вот различных направлений. Өте жақсы сауал. Жалпы 2019 жылды елбасы жастар жылы деп жариялады. Бұның өзі елбасы жастарға үлкен үміт артатын, үлкен сеніммен қарайтынның бір тағы да куәгері болдық. Жалпы өзіңізде білесіз, жаңа жастар съезінде болсын, жас отанның съезінде болсын, елбасы әлдайым өзі тікелей қатысады, үлкен жастарға сенім артады. Сондықтан да биыл жастар жылы деп бұл не деген сөзді білдіреді? Болашақ жастардың қолында. Мағжан атамыз айтады, мен жастарға сенемін, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты деп. Бүгін алаш өкілдерінің өзі жастарға сеніп, қазір таңдағы елбасымыздың өзі үміт артқаннан кейін жастар жылы деп жариялады. Қазір таңда 2019-ға үлкен жоспарларымызды айқындап бекітіп алдық. Соның алғашқы легін кеше ғана бастадық біздер. Жастар жылындағы жылы жаңалықтар айдарымен осы республикалық деңгейдегі, облыстық деңгейдегі жаңалықтарға шықты. Біздер облыстық отбасы үлгісіндегі балалар, жетім балалар мен облыстық балалар үйіндегі балалардың басын қосып, яғни 50 баланы барлығын сая демалыс орталығы бар, мына Желаев аймағындағы сол жерге барып, коньки теуіп, шаңғы теуіп, сонымен қатар атпен серуендеуге мүмкіндік алды, бір уақытта таудан серуендеу сырғанауға мүмкіндік алды. Бұның барлығы балалар үшін тегін жасалды. Бұл бастаманың өзін жаңа облыстағы қайырымды жастар өздері қолдау білдірді. Сол сая демалыс орталығының басшысының өзі жас жігіт екен, Елдос деген бауырымыз. Соған бір хабарластық, ол да жас болғаннан кейін мүмкіндік бар, келіңіздер деді. Балаларды біздер апардық. Жол шығындарын барлығын жастар өздері мойнына көтеріп, жаңа өз автобустарын шығарып солай апардық. 50 баланы таңнан кешке дейін бір кәдімгідей салауатты өмір салтын ұстануға, сонымен қатар бос уақытында қазір қысқы демалыс болып жатыр. Соларды жаңа леппен, жаңа қарқынмен сабаққа бастауына жаңаша бір үлесімізді тиді деген ойдамыз. Осындай жылы жаңалықпен бастап жатырмыз. Алдағы уақытта да жаңамен жоғарыда айтып кеткендей, жалпы Жас Отанның негізгі мақсатымыз біздің патриоттық бағыттағы шараларды көптеп ұйымдастырамыз. Өздеріңізде қарап отырсаңыздар, 22-ші Наурыз керемет етіп дүркілетіп тойланып жатырады. 22-ші, 31-ші жаңағы желтоқсан күні жаңа жыл деп керемет тойлап отырды. Неге бізде 16-ші желтоқсанда сол күні 14-іне дейін өткізіп сайтта әрі қарай демалады? 16-ы, 17-ы, 18-ы демалады. Неге ол біздің тәуелсіздігіміз күні неге тойламайды? Ең басты мерекеміз. Неге біздің конституциямыз кеңінен аталып өтпейді 30-ші? Неге біздің рәміздер күні кеңінен аталып өтпейді? Осыны біздер қолға алып, соңғы 2 жыл болды, қазір таңда үлкен деңгейде шара ұйымдастырдық. 16-ші желтоқсанда Әлем Плаза сауда орталығында сол күні біздер жастар демалмай, әртүрлі бағыттағы шараларымызды, жастарымызды жинап, сол жерде бір тәуелсіздіктің тұғыры 16-ші желтоқсан екенін көрсетіп, барша халықтарға бір сезіндіре білдік патриоттық бағыттағы. Осындай біздің шараларымыздың жалғасы биылда да өз жалғасын табады. Біздер жаңа ұлттық ойындарға көптеп мән беріп жатырмыз. Былтыр ұлы дала ойындарын өткізген болатынбыз. Өздеріңізде арнадан келіп түсірген болатын. Солының жалғасын биыл еселеніп, жастардың тарапынан қызығушылық
болып жатырған кейде одан әрі қарай жандандырамыз. Ну, вас вообще невозможно будет остановить. Вы можете говорить и говорить о патриотизме, о студентах, вообще о будущем нации, да, вообще в целом о молодежной, государственной молодежной политике. Я думаю, здесь вообще можно часами сидеть, разговаривать, потому что я тоже выходец когда-то была и в Альянс студентов Казахстана, и в Жас-Сатане была. И тогда я понимала, что мы только вот так вот горой всегда. И нас тяжело было всегда остановить. Но у нас время ограничено, Есбол, да? Жасағандықтан өзіңнің айтарың бар болғандықтан айтасың. Егер сен ештеңе жасамай айтарың болмаса, не айтасың? Да, конечно. Енді Ерлік, жаңа айтып жатырмын, 2018 жыл сен үшін сәтті болды, жыл көшбасшы атаны деп, одан басқа есіме оралып отыр. Отау құрдың құтты болсын дейміз тағы да. Рахмет, сізді де құттықтаймыз. Енді бос уақытыңыз бар ма? Сіздің жаңа аниматорлық қызметпен де айналысасыз, тағы да басқа қосымша жұмыстармен айналысасыз жастар саясатынан бөлек. Ары қарай басқа жұмысқа көшесіз бе, әлде осы саясатқа қарай бет бұрасыз ба? Қазір таңда енді айтам, болашағым мынандай болады, мынандай болады деп ештеңе айта алмаймын. Өйткені жаспыз ғой, жасымыз кеше ғана 24-ке ғана толды. Әлі бұндай ойып тұрып орын алатындай әлі біздің орнымыз табылған жоқ та. Жастар негіз айтады, 30 жасқа дейін өзіңді сан салада сынап көруің керексің. 30 жасқа дейін сен біреуге қызмет етесің. 30 жастан кейін сен белгілі бір жаңа лауазым өкілі болып, жоғарғы бір маман иесі болып жатырсаң, сен сонда ғана өзің сол саладан өтіп, төменгі сатыдан өткеннен кейін ғана сен өзіңнің орның таба аласың деген сияқты. Қазір таңда енді өзіңде де айтып жатырсың, әртүрлі саладан өзіміздің бағымыз сынып жатыр. Уақыт емші, уақыт көрсетеді қай салада жұмыс жасайтынымызды. Тамаша. Ерлік, спасибо большое, что разделили это время с нами. Но у нас напоследок всегда гость говорит какие-то поздравления нашим дорогим телезрителям. Может, вы от себя их поздравите, либо что-то споете, расскажете. Я унердюк кормесі біздің, Ерлік. Насколько я знаю, молодежь всегда талантливая. Есть что показать? Енді, киелі Қаратөбе жерінен, Ғариф Олам мен Ескендірдің туу ескендерінен келгендіктен, жаңа бір ән айтып өтейін, өзі өнерден құрамасыз. Таңғы көңілгейді өтеріп. Таңғы көңіл. Шәмші Қалдаяқовтың «Отырардағы той» деген әлдемі әні бар. Сол өзім бала кезімен сүйіп айтатын едім, еске алып әдемет айтып жіберейін. Ей, той басталды отырарда, сұлу сырдың бойында, кеудесінде оты жанған қызыл құмның қойнында, аңыздардан аты қалған талай ақын толғаған. Осындай той отырарда бұрын соңды болмаған. Отырардың күні бүгін қайта туды жаңғырып, жырлап жатыр ұлылығын барлық аймақ атырап, әнмен бірге тербетіліп, күймен бірге толғанам. Осындай той отырарда бұрын соңды болмаған. Туған елім, ей, өскен жерім, асқар белім, сенсің әнім менің, сәнім менің. Алақанда аялаған ардағымда өзіңсің, ақ тілегін аямаған арманымда өзіңсің. Сендегі жас кәрінің де қуанышы мол болсын, қазағымның әр үйінде дәл осындай той болсын. О, керемет, Ерлік. Спасибо большое. Таңғы көңіл-күйіміз біраз көтеріліп қалған секілді, Асия. Рахмет, өнеріңді арнап жатырсың. Біздің бағдарлама арқылы көптеген сырлы сұхбат бердің. Уақыт бөліп келгеніңізге мында бір алғыс айтамыз өзіне. Жетер жетістіктерің көп болғай. Тек қажымас қайрат, шалқар шабыт тілейміз, жұмысына, еңбегіне табыс тілейміз. Рахмет сіздерге де. Еще раз большое спасибо. Хочу поблагодарить вас, что разделили это время с нами, что это утро провели именно с нами, поделили свои награды. Желаем вам больших успехов, не останавливаться на достигнутом, идти только вперед и занимать только лидирующие позиции по республике. Рахмет көп болғай. Ну, утренняя беседа подошла к концу с нашим гостем, но мы продолжаем дальше. Мы переходим к самой познавательной рубрике. Я бүгінгі күніміз күлім деп атты. Жалпы, менің ойымша дәл қазір бүкіл әлем бір ұйқысынан керемет оянып, барлығы жеп-жеңіл болатын секілді бүгін. Да, Есбол, не говори. Как же хочется, чтобы все легко получалось и не переживать. Сен бірдемеге уайымдап жүрсің?
Если честно сказать, немного да. Знаешь, когда я берусь за какое-то дело, то я очень сильно потом переживаю, нервничаю, думаю об этом. И так быстро-быстро сердечко стучится, и прям не знаю я. Әрине, ойлау керек, алайда бір тұңғиық, мұңға батып, қажеті жоқ секілді, Ася. Ну, я тоже понимаю. Әрдайым бір көңілге көтеріңкі болу тиіс. Да, я это тоже понимаю. Просто, знаешь, это я так переживаю, а вот я даже представить не могу, как известные исследователи, изобретатели, как они переживают, сколько сил вложено в то, что они делают, и потом представляют это всему миру. Ася, өнер тапқыштар деп айтып қалдың. Мысалы, Шанхайда, яғни Қытай мемлекетінде, көптеген өнер тапқыштардың ұйымдастырылуымен бірге кардиостимулятор ойлап табылған екен. Қаншама еңбек осы кісілерде. Ого, вот это я понимаю, представляю, сколько туда сил было вложено, и как они переживают. Да, и просто кардиостимулятор, да еще он самый маленький в мире, насколько я знаю. Я қазір шүкір айтуымыз керек, көптеген өнер тапқыштардың осында еңбек етуімен керемет құрылғылар ойлап табылуда. Дәл қазір бір кезекті айдарға кезек келген секілді. Да, Избол, я с тобой согласна. Мне стало тоже так интересно. И предлагаю вместе с нашими телезрителями посмотреть нашу самую познавательную рубрику «Наука, прогресс, технологии». На китайской выставке импорта в Шанхае представили кардиостимулятор, который назвали самым маленьким в мире. Разработала его ирландская компания Medtronic. Весит капсулу около 1,5 грамма. В отличие от своих аналогов, которые требуют создания специального кармашка возле сердца и вживления генератора электродов, микро работает прямо внутри правого желудочка. Вживить устройство можно через катетер, который пускает по вене в районе бедра. Попав в сердце, аппарат цепляется к мышцам желудочка и определяет отклонение в сердечном ритме. Срок работы его батареи от 10 до 12 лет. Также на выставке представили мини-сканер для МРТ. Он называется «Неонатал» и оборудован специальным поддоном для младенцев. Разработала его компания Time Medical. Китайцы проявляют большую заинтересованность в иностранных брендах, и это играет большую роль в росте китайского импортного рынка. Вот мы просмотрели наш сюжет в рубрике «Наука, прогресс, технологии». Но мы продолжаем дальше, дорогие телезрители. И мы хотели бы напомнить вам еще раз, и будем напоминать вам, наверное, об этом каждый день. Я думаю, каждая мама и папа захочет, чтобы его ребенок был на экране телевизора, да? А чтобы ваш ребенок попал к нам в эфир, вам просто необходимо прийти к нам в офис в город Уральск, улица Петровского, 103, к нам в офис, либо обратиться по номеру телефона, Есбол. Я бала тілі, бал атты біздің керемет айдарымызға келгіңіз келсе, 933-433 телефонына хабарласуларыңызға болады. Мүмкіндікті құр жібермей, бала балапандарыңызды экраннан көре аласыздар, құрметті көрермен. Да, это будет рубрика «Дети говорят», и вы сможете смотреть своих детей с удовольствием и, конечно же, на экранах. Но это было наше первое напоминание. Мы хотели бы еще сказать, что у нас еще второе напоминание о том, что если вы хотите поздравить своих близких с днем рождения или просто передать большой привет жителям города Уральска или вообще другому городу, то вы можете обратиться также к нам в офис город Уральск, Петровского, 103, либо же на официальный сайт Избол, да? Я, біздің арнайы ресми сайтымыз арқылы кез келген құттықтауларыңызды жібере аласыздар. Біз бағдарламада көрсетеміз. Барлық сіздердің құттықтауларыңызды, тілектеріңізді қабылдауға әрқашан біздің ұжым дайын. Ну а на этом наша программа «Айрал Атан» подошла к концу. Большое спасибо, что провели это утро вместе с нами. Желаем вам удачного дня, хороших впереди выходных и, самое главное, не болейте. Я, әр күндеріңіз берекеге, жақсылыққа толы болғай деп тілейміз. Бізбен бірге таңда атырғандарыңызға қуаныштымыз. Сіздермен бірге эфир тізгінде болған Асия Мукашева. И Есбол Төліміз. Ну а вы не переключайтесь, впереди вас ждет музыкальная открытка. Самалындай жүректі тербедің мен мөлдір жанарында бақытты көргенмін.